Павлодар облысында қан сорғыштармен күресу үшін қажетті препараттар дайын. Өткен аптадан бастап мамандар шыбын шіркейге қарсы бактицитті араластырып, сұйықтық жасауға кірісті. Ақтоғай ауданында 32 мың литрін дайындау жоспарланып отыр. Осы препаратпен ауданның 21 мың гектар аумағы әуе арқылы өңделеді. Елді мекенде жалпы ауданы 38 мың гектар жайылма жер бар. Ертіс өзенінің жағалауында 17 ауыл орналасқан.